Бастақпараттығарына өз жұмысын жалғастыра студияда Жансая Қожахмет қайрылтан. Атырауда рұқсатсыз балық аулағандар ұсталды. Республикалық бекіре шарасы кезінде облыстық полиция департаментінің қызметкерлері қала ішінде Лада Гранта автокөлігін тоқтатқан. Тексере келе жүк салғышынан салмағы 120 келі болатын 45 бекіре табылды. Ал күдіктінің ауласын тінту кезде моторлы қайық пен ау құралдары шыққан екен. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 339-шы бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары басталды, яғни ұсталған азаматқа қатысты өсімдіктердің немесе жануарлардың сирек кездесетін және құрып кету қаупі төнген түрлерімен немесе дериваттармен заңсыз айналысқан үшін айыпталып отыр. Жалпы бұл бап бойынша 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру жөніндегі жаза көзделген. Сонда Қызылорда облысында да браконьер жедел алдын алу іс-шарасы барысында 214 экологиялық заң бұзушылық анықталды. Арнай мобильдік топ ағашты заңсыз кесу, аң және балғаулау ережелерін елемеу және қаруға қатысты заң бұзу деректерін әшкерледі. Жан-жануарға оқ атқандардың бірі Қармақшы ауданында ұсталды. Түн жортып, қасқалдақ, үйрек атқандарды қолға түсіру барысында 20 құстың өлі денесі мен бір аңшы мылтығы айғақ зат ретінде алынды. Аталған мерзімде 9 қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. 7 автокөлік тәркіленіп, айып алаңдарына жеткізілді. Полиция департаменті бұл бағыттағы жұмыстарын жалғастыратын болады. Батыс Қазақстан облысы Бөрлі ауданының 37 жастағы тұрғынынан қызылша дертінің белгілері анықталған. Орал қаласында уақытша тұрып келген ол қазір тиісті ем алып жатыр. Осы жылдың 9 айының қорытындысы бойынша облыста аталған дертке шалдығудың 120 оқиғасы тіркелген. Мамандардың айтуынша, қызылша мен қызамық дертіне көбіне вакцина алмаған 20 мен 29 жас аралығындағы тұрғындар көбірек шалдығатын көрінеді. Иммундау шаралары басталғаннан бері өңірде 40 мыңдай адамға екпе жасалыпты. Қызылша ауруына қарсы ем жоқ, оның алдын алудың шарасы тек қана вакцинация. Сондықтан өздеріңіз тіркелген емханаларға барып, тегін екпе ала аласыздар. Бұл тұмау ауруына ұқсас, сондықтан көп адам шатысуы мүмкін. Бұл қызылшаның негізгі белгісі, бұл бөртпелердің пайда болуы, ол басынан бастап, аяғына дейін шығады. Жақан жаңалықтары. Сьерра-Леоне сарбаздары әскери іс-қимыл кезінде алған дене жарақатымен психологиялық зақымнан айығу үшін йогамен айналысады. Ол тіпті апталық бағдарлама кестесіне де енген. Сьерра-Леоне армиясында бұл жаттығу түрі алғаш рет 2014 жылы өткізіліпті. Оны сержант Феликсен Муса енгізген. Оның айтуынша, бастапқыда жауынгерлер жаттығуға атүсті қараған, бірақ америкалық әскерилер оның пайдасын дәлелдеген соң міндетті бағдарлама қатарына қосылған. Енді бұл жаттығу келер жылдан бастап дәрігерлерге де міндеттелмек. Австралияның жаңа оңтүстік Уэльс штатында орман өрті өршіп, жолындағының барлығын жайпап жатыр. Брисбенге қауіп төндіре бастаған тілсіз жаумен қазір өрт сөндірушілер мен құтқарушылар арпалысуда. Арық бермей жатқан өртке байланысты аймақтағы тұрғындар жаппай көшіріліп жатыр. Жалпы қызыл жалын жануарлар әлеміне де айтарлықтай қауіп төндіріп жатыр екен. Мәселен, өрт кесірінен Лейк-Инес қорығындағы коалалардың жартысы өліпті. Ал құтқарылғандарына арнайы аурухана ветеринарлары күтім жасауда. Еуроодақ экономикасының өсу қарқыны болжанғаннан баяу болу әбден мүмкін. Оған себеп ретінде еурокомиссар Пьер Маскависи сауда және геосаяси шиеленістерді атап өтті. Сонымен қатар экономикалық өсімге Брекситтің де кері әсерін тигізуі мүмкін екенін жеткізді. Айта кетсек, бұған дейін халықаралық валюта қоры да өз болжамын жасаған болатын. Оған сай экономикалық өсім биылғы жылы 1,2% құрайды. Аталған қор әсіресе Германия экономикасынан зор үміт күтеді.
Жахандық жер фестивалі 2021 жылы елімізде өтетін болады. Қазақстан экологиялық ұйымдары қауымдастығы төралқасының төрайымы Әлия Назарбаева мен халықаралық жасыл технологиялар және инвестициялық жобалар орталығының басшылығы бастаған еліміздің делегациясы Монако қаласында өткен форумға қатысты. Мәртебелі князь Альберт II-нің қамқорлығымен өтетін іс-шара туралы толығырақ Еуропада арнайы тілшіміз Жанат Эрнест. Жахандық жер фестивалі экология, жасыл экономика және жаңаша ойлау бағытындағы маңызды форумдардың бірі. Негізгі ұстанымы өнер мен шығармашылық арқылы ғаламды әлеуметтік, экономикалық және ғылыми тұрғыда қайта жаңғыртуға бағытталған. Жахандық іс-шараға еліміздің өкілдері де шақырылып отыр. Қазақстанның әлемге әйгілі форумен ынтымақтастығы жақында ғана басталды. Биыл Астана экономикалық форумына жаһандық жер фестивалінің ұйымдастырушысы танымал суретші Мария Ребекке Балестра қатысқан болатын. Аталған іс-шарада екі жақ өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойған. Қазақстанның экологиялық ұйымдар қауымдастығы төралқасының төрағасы Әлия Назарбаева және жер фестивалінің бас директоры сондай-ақ өкілетті министр және князь Альберт II мен қоршаған ортаны қорғау мәселелері жөніндегі кеңесшісі Бернар Фаутер кездесу барысында 2021 жылы елімізде жер фестивалін ұйымдастыру туралы келіскен. Мы ожидаем, что форум бүкіл ғаламшарға арналған форум енді біздің елімізде де өтеді. Біздің мақсатымыз қоршаған ортаны қорғау, экология мен жасыл технологияларды дамытуға қатысты мәселелерді шешіп, күрделі жобаларды іске асыру. Қазір біз 2021 жылы кезекті жер фестивалін ұйымдастыруды талқыладық. Әдетте Венецияда немесе Монакода өтетін фестиваль енді Қазақстанда да өтетін болады. Биылғы шараға композитор, экология тақырыбындағы фильмдер мен фотоэкспозициялар авторы әрі The Beatles тобын құрушының ұлы Джулиан Леннон, жерді сүйе білу кітабының авторы Флавио Григорий және өзге де тұлғалар қатысты. Форумның серіктестері Біріккен ұлттар ұйымы, экономикалық ынтымақтастық даму ұйымы, климаттың өзгеру жөніндегі үкіметаралық сарапшылар тобы, климаттың өзгеру жөніндегі Еуропа жерортар теңізінің орталығы, мұхитты зерттеу музейі және ұлттық географиялық қоғам. Еуропадағы ынтымақтастық пен даму ұйымы Қазақстанмен тығыз ынтымақтастық орнатқан. Бұл біз үшін мақтаныш. Қазақстан біздің маңызды серігіміз және ресурстарға бай ел. Сондықтан оның экономикасы жақсы дамыған. Алайда осындай экономикалық құрылымды өзгертетін уақыт келді. Қазақстан осы бағытта қозғалуда. Оған қоса өздеріңізде қоршаған ортаны қорғау және баламалы энергия туралы заңнама реформалары басталды. Қазақстандағы жер фестивалі климаттың өзгеру мәселелерін шешу, орнықты даму мүмкіндіктері мен экологиялық мәдениет қалыптастыру тұрғысынан тек біздің еліміз үшін ғана емес, жаһандық ауқымдағы біреге әрі инновациялық іс-шара болмақ. Ғани Мұқаш, Жанат Эрнс, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Монако. Павлодар облысында кәсіпке ден қойған қыз-келіншектер қатары артқан. Биылғы жылы бизнес негізіне оқытылғандардың басым бөлігі әйел адамдар. Кәсібін жаңадан бастағандарға мемлекеттік гранттар мен жеңілдетілген несиелер беріледі. Анар Темірова көп балалана тоқма тоқудың қырсырын әжесінен үйренген екен. Қазір 4-ші баласының күтімімен отырған ол алаша шағын кілемшелерді тоқумен айналысады. Я увидел в интернете, что мен баудан тоқылатын кремдерді ғаламтордан көрдім. Денсаулыққа зияны жоқ, өте жеңіл жуылады. Ерекше күтімді қажет етпейді. Қолынырды жетік менгерген шебер қызығушылықтан туындағанысын ары қарай кәсіп көзін айналдыруды мақсат еткен. Жұмыспен қамту бөлім арқылы жас кәсіпкер бағдарламасы бойынша оқыту курсын тәмамдапты. Бизнес жобасын сәтті орғап шыққан көп балалы анаға 505 мың теңгенің гранты берілді. Алынған қаржыға полиэфирлі жіп беретін станок сатып алған. Можно не только из полиэфирных нитей вязать. Бұл станокта полиэфирлі жіптермен бірге жүннен ерілген жіптерді дайындаймын. Олардан ерекше бас киімдер тоқуға болады. Павлодар ауданында бастау бизнес және жас кәсіпкер бағдарламасы бойынша 158 адам оқытылған. Олардың 95-і грантқа қол жеткізді. Солардың бірі Нұржамал Борықбай, отбасымен Ертіс өңіріне Түркістан облысы Сарағаш ауданынан қоныс аударған. Жас кәсіпкер тігін машинасын сатып алыпты. Қазір ұлттық нақыштағы кәдесыйларды тігеді. Бұл кішігірім өзімнің бизнесім. Бұдан да үлкен қылып дамытамын, Алла қаласа. Қазірше қоржын, қалта тігумен айналысамыз. Енді келешекте қыз жасауын жасаймыз. Келешекте не еді? Үлкен құрақ көрпешелер, құрақ жастықтар соларды дамытамыз.
Жұмыспен қамту орталығының мамандары жеке кәсіп ашуға әйел адамдардың белсенділігі жоғары екенін айтады. Өйткені бағдарламаға қатысушылардың басым бөлігін қыз-келіншектер құрайды. Біздің ауданда кәсіпкерлікке бет бұрған әйелдер саны артып келеді. Бүгінгі таңда кәсіп ашуға 781 әйел ниет білдірді. Олардың 101-і бастау бизнес және жас кәсіпкер бағдарламасы бойынша оқытылды. Бастау бизнес арқылы 72 жас кәсіпкер бойынша 22 әйел грант алды. Ауданда жұмыссыздық деңгейі біршама төмендеген. Кәсіпкерлікке ауыл тұрғындары тарапынан зор қызығушылық бар. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Омельницкий, Хабар 24, Павлодар облысынан. Алматыда Егемен Қазақстан республикалық газетінің 100 жылдығына орай кезінде редакция орналасқан үйге мемориалдық тақта орнатылды. Салтанатты рәсімге ақын жазушылар, ардагер журналистер қатысты. Газет тарихы 1919 жылдың 17 желтоқсанынан басталады. Мерзімді басылым әуелі Ұшқын деген атпен шыққан. Кейін газеттің атауы 5 рет өзгерді. Алғашқы жылдары бұл басылымды Смағұл Сәдуақасов, Жүсіпбек Аймауытов, Сәкен Сейфуллин, Тұрар Рысқұлов сынды алаш арыстары басқарды. Өкініштісі сол газетке башылық еткен 18 азаматтың 15-і репрессия жылдары атылып кеткен. 1991 жылы егеменді Қазақстан деп аталды. Ал 1993 жылдың 1 қаңтарынан бастап Ді жұрнағы алынып, содан бері егемен Қазақстан атауымен шығып келеді. Ғасыр жасағанда бұның аты бірнеше рет өзгерсе де, заты өзгерген жоқ. Өйткені халықтың өмірінің эпопеясын іздесе, осы газеттен табатын болу керек деп ойлаймын. Журналистердің үлкен қауым осы жерден тәрбиеленіп өсіп, еліміздің басқа басылымдарына басшылық етті. Сондықтан егеменнің тарихын бүкіл Қазақстан баспасөзінің тарихымен ұштастыруымыз керек. Әзербайжан ұлтының өкілдері достық үйінде алматылықтарды өздерінің салт-дәстүрімен таныстырды. Қаламгерлердің кітап көрмесінен басталған шара үлкен фестивальге ұласты. Тарихи мәліметтерге сәйкес аталған этнос Қазақстанға өткен ғасырда жаппай көшірілген екен. Әзербайжандар қиын сәтте қазақ халқының өзге деп өзекке теппей, өзім деп бауырына басқанын айтады. Қазақ жерінде олар өз тілдері мен дәстүрінен қол үзген жоқ. Шара барысында олар достық дастарханын жайып, қонақтарға ұлттық тағамдарын ұсынды. Сондай-ақ шеберлік сағатын өткізіп, аспаздық құпияларымен де бөлісті. Әзербайжандардың ежелгі тұрмыс саттарының көрмесі ұлттың тарихынан сыр шертеді. Бұл күнге еркіндік, мүмкіндік берген елбасымыздың кемел саясаты менен Қазақстанда тұратын барша ұлттың өкілінің теңдік бірлігі үшін құрған ассамблея, ол біздің тыныштығымыз, ол біздің достығымыз, ол біздің ынтымағымыз. Міне соның арқасында Қазақстанда қаншама ұлт тұрса да, соның барлығына еркіндік, теңдік берген әрбір атты сайын осы мәдени орталықтардың өздерінің ұлттық құндылықтарын көрсетуге, ұлттық әдет ғұрпын салтын көрсетуге осындай арнаған. Польшада өтетін Junior Eurovision халықаралық байқауына санаулы ғана күн қалды. Еліміздің намысын қорғайтын Ержан Максим қазір қызу дайындалып жатыр. Алматыда Ержанның әніне арналған сахналық көріністер түсірілуде. Дайындық барысы туралы толығырақ тілші материалында. Телевизия тілінде бұл мата жасыл жолақ деп аталады. Қазір көзге бір түрлі көрінгенімен монтаждап, графика жасалған соң адам танымастай өзгереді. Бұл жерде Ержанның халықаралық байқауында айтатын әніне арналған сахналық көріністің бір бөлігі түсірілуде. Мы везем такой немножко күрделі номер алып бара жатырмыз. Техникалық және түсіру жағынан қиын, көрермендер ерекше бір көрініс сыйлағымыз келеді. Мысалы, Ержан сахнада ән айтып тұрған кезде оның өзінің көлеңкесі проекция арқылы беріліп, сиқыр жасап тұрады. Қазір сол көлеңкенің қимылдарын түсіріп жатырмыз. Сахнада Ержан бір емес екі сиқыр көрсетеді. Қазір жаттығуларды жиі-жиі қайталап, қолын үйретуде. Тіпті бас бармақтарын кесіп те алыпты. Бәрі де өнер үшінде Ержан Максим. Басында қыздармен бірге білетін боламыз. Иә, артында фон ауысады, және де сиқыр көрсететін боламыз. Шынын айтқанда, қорқып жүрген жоқпын. Бірақ Польшаға барғаннан кейін кішкене қорқатын шығармын енді.
Ержанның Junior Eurovision халықаралық байқауында айтатын әні «Арманнан қалма» деп аталады. Сөзін Данияр Алдабергенов жасса, әні Хамид Шанғалиевтікі. Жас әнші вокалдық дайындыққа да тыңғылықты көңіл бөліп отыр. Құрметті достар, қасиетті қазақ елі, хабар арнасы қосулы болсын. 24-ші қараша күні маған дауыс беріп, мені қолпыштап отырыңыздар. Улан Нарынбек, Эдуард Кон, хабар 24, Алматыдан. Әзірге айтарымыз осы, күндеріңіз жағымды жаңалықтарға толы болсын, 11:00-ден қайта.